Ресми деректерге сәйкес, Грузия халқының 12% жұмысы жүр. Алайда мемлекеттік емес ұйымдар бұл көрсеткіштермен келіспейді. Тілшіміз одан әрі тарқатады. Жүргізілген сауалнамаға сүйенсек, Грузия халқының 67% жұмыссыз, ал ұлттық статистика агенттігінің дерегі бойынша мұндағы жұмыссыздық деңгейі 12,5% құрайды. Бұл екі дереккөз мәліметінің айырмашылығы неде? Ресми санақ бойынша жұмыспен қамтамасыз етілгендер арасында жеке жүргізушілер, кәсіпкерлер мен ауыл шаруашылық жұмысшылары бар. Алайда олар өздерін жұмысымыз бар деп есептемейді. Статистика есебі бойынша жұмыссыздық көбіне қала тұрғындарына тән. Ең төменгі көрсеткіш Тбилисиде байқалды. Жұмыссыз ерлер саны әйелдерге қарағанда көбірек. Осы мақсатта 10 шақты ірі компания отандастарына ақша табу мүмкіндігін ұсынып, жұмысқа қабылдау форумдарын ұйымдастыруды қолға алған. Олар Грузия тұрғындарын жасы мен біліміне қарамастан қабылдай береді. Біздің холдинг 2 жыл бойы халыққа жұмыс ұсынып келеді. Басқа жұмыс берушілерге жақсы үлгі көрсетіп отырмыз. Биыл 300 үміткерді қатарымызға алуды жоспарлап қойғанбыз. Бастапқы мамандығына қарамастан компаниямызда кез келген үміткер жұмысқа орналасып ақша таба алады. Осындай іс-шаралар Грузия астанасында ғана емес, басқа қалаларда да ұйымдастырылып жатыр. Жұмысқа іздеп келетіндердің де саны азаяр емес. Жұмыссыз жүргенмен біраз уақыт болды. Бұл берілген мүмкіндікке көп үміт артудамын. Осы жерде еңбек еткім келеді. Бүгін жолым болатынына сенімдімін. Сәл абыржып тұрсамда өзіме өзім сенімдімін. Мен үшін бұл жақсы мүмкіндік. Жұмыс берушімен сұхбатым жақсы өтсе екен деп ойлаймын. Дүниежүзілік банк пен халықаралық қаржы бірлестігінің көрсеткіштері бойынша Грузия әлемде бизнес жүргізу мүмкіндігі бойынша 24-ші орында тұр. Бұл көрсеткіш пен қолға алынып отырған шаралар болашақта Грузия халқының әл-ауқатының өсе түсуіне ықпал етеді деген сенім мол. Мирлан Алтынбек, Анна Анастасиади, Шалва Сурамилашвили, Хабар 24.